Наурыз мерекесі Қармақшы ауданында да кең көлемде тойланды. Ұлыстың ұлы күнінде салт-дәстүр дәріптеліп, ұлттық ойындар ұйымдастырылды. Ақшаңқан киіз үйлер тігіліп, қазан-қазан Наурыз көже пісірілді. Наурыз тоқшылықтың, береке-бірліктің мейрамы. Сүлейлер мен шайырлардың мекені Қармақшы топырағында ұлық мереке орталық алаңда ұйымдастырылды. Еңкейген кәріден еңбектеген балаға дейін ұлыстың ұлы күніне арналған мерекелік шараны тамашалап, бір-біріне деген ыстық ықыласын, ізгі тілектерін жаудырды. Бүгін мынау әз Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Екі тойым қабат болсын дегенде мен Наурызымыз келе жатыр. Есікті ашып ертең ораза айтымыз келіп жатыр. Алла тағалам әр уақытта да жүздерімізді жарқын, иманымызды кәміл етіп, жақсы ниетке бастай берсін. Бүгінгі Наурыз мерекесі баршамызға бақыт, қуаныш алып келсін. Сіздерге зор денсаулық, бақыт, қуаныш, ақ мол болсын. Осы барлық Қармақшы елдеріне қуаныш береке тілеймін. Балаларыңыздың қуанышын, қызығын көре беріңіздер. Жылдан жылға Наурызға аман есен жете берейік. Ұлық мерекеге жиылған ауылдың қариялары есен саулық сұрасып төс қағыстырып қауышты. Ұлттық киім киген ақ жаулықты аналар, қыз келіншектер тойдың сәнін кіргізді. Жастар жағы алтыбақан теуіп мәре-сәре. Ал әр киіз үйдің жанынан қара қазанның буы бұрқырап, Наурыздың бастаға мәзірленді. Отырған әжейлер 35 жылдан бері сахна төрінде жүрген әжейлер әр Наурызды осындай мерекеменен шаттықпенен қарсы аламыз. Әнімізді айтып, биімізді билеп, жақсылық тілектерімізді білдіріп тұрамыз. Наурызда айтады ғой, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деп, халқымыз тыныш болсын, еліміз аман болсын. Ұлыстың ұлы күнінде ұлттық құндылықтар кеңінен дәріптелді. Халқымыздың ежелден келе жатқан дәстүрлерінің бірі тұсаукесер. Дүбірлі тойда ел ағасының жолын берсін деген ниетпен енді ғана тәй-тәй басқан кішкентай бүлдіршіннің тұсауын аудан әкімі Жандос Еркінбек кесті. Кішкентай бүлдіршініміздің қадамы нық болсын деген ниетпен аудан басшысы тұсауын кесіп жатыр. Қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Енді бүлдіршініміз тәй-тәй басып өмірінің серігі болатын өзінің заттарын таңдасын. Неге? Одан соң ортаға қыдырата шығып Қармақшы жұртшылығына ақ батасын берді. Төрт түлікті төлдетіп шығарамын жердетіп, құшақ толы гүл берем, құшақтасып үлгерем, алысқан қол айқастырып жүректерге нұр берем. Орталық алаңға тігілген киіз үйлерді аралап, Наурыз мерекесін көпшілікпен бірге қарсы алған аудан әкімі бірлігі мен тірлігі жарасқан Қармақшы жұртшылығына алғысын білдіріп, барша жиылған қауымды ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Құрметті жерлестер, мынау бүгінгі көктемгі ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі баршаңызға құтты болсын. Наурыз мерекесі көктемнің басында еліміздің жерін оятып, жақсы керемет кезде халқымыз ақ дастархан, мол дастархан үстінде жақсы көңілмен бір-бірлерге жақсы лебіздер айтатын кез. Арғашанда қазіргі таңда да мынау Қармақшы ауданы жыраулар отаны деп атанған биылғы Наурызды жақсы дәрежеде күтіп алып жатыр. Қармақшы ауданының өзі орны ерекше, жері құнарлы, халқы қасиетті, өзі қорқытып жатыр. Төрт шағында төрт әуле қарап тұрғандай, сіздерді қолдап тұрғандай болып маған көрінеді әрдайым. Сіздердің міне алдарыңызда көптеген мінекей көсемдер, әруақтар өткен. Соның ішінде осы жыр отаны дейді Қармақшыны алдымен. Осы соғыс кезінде де көп батырлар шыққан, бергі кезеңде де. Сондықтан өзі мен мына төрт ауданда басшы болдым. Сондықтан мына салыстыруға болады. Сол мен жұмыс істеген аудандардың ішінде өте ерекше аудан. Бір жағынан оңай да, өйткені халқы еңбекшіл, халқы әділ, халқы бір бірімен міне ынтымағы, аузы біршілігі жақсы. Шайырлар еліндегі әз Наурызда ән мен жырдан шашу шашылып, думанды шарада көпшілік керемет көңіл күйге бөленді. Шыңғыс Нұрбай, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.